Номері 4-ші дәріс. Тақырыбы ағындарды басқару. Жоспары ағын күйлері, ағындарды жоспарлау және диспетчерлеу, ағынның анықталуы, ағынмен жұмыс істеуге арналған API функциялар. Ағын күйі. Ағын түсінігі процессордың бағдарламаны орындау барысындағы әрекеттерінің тізбектілігіне байланысты пайда болды. Бағдарлама инструкцияларының мұндай тізбектілігі бағдарлама ішінде ағындарды басқару деп аталады. Егер бір уақытта бірнеше бағдарлама орындалатын болса, бағдарлама көп ағынды деп аталады. Бұл жағдайда ағындар параллелді деп аталады. Егер бағдарламада бір уақытта бір ғана ағын орындалатын болса, мұндай бағдарлама бір ағындық деп аталады. Ағын бүкіл бағдарламаның динамикалық іс-әрекетін немесе бағдарламадағы қандай да бір функцияны баяндайды. Белгілеу ыңғайлы болу үшін бағдарламаны бір ағынды деп алайық. Онда ағынды келесі жұп түрінде көрсетуге болады. Процессор бағдарлама деген жұп түрінде. Бағдарлама дайын болса ғана, бағдарлама процессорда орындала алады. Сонымен қатар, процессордың өзі де бос болуы керек, және осы бағдарламаны орындауға дайын болуы тиіс. Процессор мен бағдарлама күйлерін жазу үшін келесі атауларды енгізейік. Процессор үшін белгіленген бағдарлама үшін дайын емес, дайын. Онда ағын күйін келесі жұп күйлер арқылы анықтауға болады. Ағын күйі, процессор күйі, бағдарлама күйі. Ағын күйі үшін келесі атауларды енгізейік. Тосқауылданған, белгіленбеген, дайын емес. Дайын, белгіленбеген, дайын. Орындалуда, белгіленген, дайын. Ағынның бір күйден екінші күйге ауысулары, жаңа, өзінің жұмысын әлі бастамаған ағын. Аяқталды, өзінің жұмысын аяқтаған ағын. Ұйқыда, ағын ұйқылы күйде, яғни өзінің орындалуын қандайда бір уақыт интервалы аралығында тоқтатқан. Ауысу операциялары қысқаша баяндасақ, олар грейт операциясы, жаңа ағын құру кезінде орындалады, жаңа ағын күйінен дайын күйіне ауыстырады. Экзит операциясы, ағын аяқталған жағдайда ағынның өзімен орындалады және ағынды орындалуда күйінен ұйықталды күйіне ауыстырады. Ран операциясы, процессорлық уақытты бөліп береді және ағынды дайын күйден орындалуда күйіне ауыстырады. Интеррупт операциясы, ағынның орындалуын тоқтатады және оны орындалуда күйінен дайын күйіне ауыстырады. Блок операциясы, ағынды орындалуда күйінен тосқауылданған күйіне ауыстырады. Бұл операция қандай да бір оқиғаның болуын күткен жағдайда орындалады. Мысалы, енгізу шығару немесе ресурсты босату операциялары аяқталғанда. Unblock операциясы, ағынды тосқауылданған күйінен дайын күйіне ауыстырады. Бұл операция ағын күткен оқиға орындалған жағдайда іске қосылады. Suspend операциясы, ағынның орындалуын тоқтатады. Resume операциясы, ағынның орындалуын қайта бастайды. Sleep операциясы, ағынды ұйқыда күйіне ауыстырады. Wake up операциясы, операциялық жүйеге ағынды оятуға мүмкіндік береді. Үдерістің барлық ағындары кодтарды, ауқымды айнымалыларды, орта қатарларын және ресурстарды ортақ түрде қолданады. Әрбір ағын тәуелсіз түрде жоспарланады. Ағын құрамына төменде келтірілген элементтер кіреді. Процедураларды, үзулерді, алып тастауларды, өңдеуді және автоматтық деректерді шақыру стегі. Ағынның жергілікті жадысы, көрсеткіштер массиві, олар үдеріске жекеменшік ерекше орта деректерін қалыптастыру үшін жады бөлуге мүмкіндік береді. Деректер қалыптастырған ағыннан алынған стек параметрі, ол әдетте әр ағын үшін ерекше болып табылады. Құрамында ақпараттық регистрлердің мәндері бар контекст құрылымы, ол ядромен басқарылады. Ағындарды диспетчерлеу және жоспарлау. Мультибағдарламалық операциялық жүйелерде ағындарға қызмет көрсету төмендегідей болады. Процессор жұмысының уақыты кванттарға бөлінеді. Олар өз алдына ағындардың жұмыстары үшін үлестіріледі.
Уақыт кванты біткен соң ағынның жұмысы үзіліп, процессор басқа ағынға тағайындалады. Уақыт кванттарын ағындар арасында үлестіру жұмысымен ағындар менеджері деп аталатын арнайы бағдарлама айналысады. Ағындар менеджері процессорды басқа ағынға ауыстырғанда келесі әрекеттерді орындайды. Іске қосылатын ағынның оның үзілу кезіндегі контекстіне қайта қалпына келтіру, басқаруды іске қосылатын ағынға беру. Бірдей приоритетті ағындарды басқару алгоритмін қарастырайық. Бұл ағындар процессорға кезекке тұрады. Процессор ағындарға first in, first out, яғни бірінші келген бірінші шығады тәртібімен қызмет көрсетеді. Қызмет көрсетудің мұндай тәртібі циклдық қызмет көрсету деп аталады. Өйткені аяқталмаған ағындар келесі қызмет көрсетілгенше тосқауылданады, яғни қызмет көрсетілмей шығарылып тасталмайды. Сондай ақ мұндай циклдың қызмет көрсетуі first come, first served, яғни бірінші келді, бірінші қызмет көрсетілді деп те аталады. Егер ағындарының приоритеттері әртүрлі болса, оларды басқаруға бірнеше кезектері бар айтарлықтай күрделі алгоритм керек болады. Бұл жағдайда әрбір кезекті бірдей приоритетті ағындар жиналады. Бірнеше кезектерге қызмет көрсететін қарапайым алгоритм келесідей болады. Бірінші болып, приоритеттері жоғары ағындарға қызмет көрсетіледі. Жалпы жағдайда ағындарды басқару екіге бөлінеді: жоспарлау, диспетчерлеу. Ағынды жоспарлау деп, үзілген ағындарды кезекке қою үшін қолданылатын алгоритмді айтамыз. Ағындардың менеджері үзілген ағынның приоритетін өзгерте алады. Бұл өз алдына осы ағын тұратын кезекті өзгертуі мүмкін. Жоспарлау алгоритмі кестелер теориясы деп аталатын математикалық пәнмен зерттелінеді. Ағындарды диспетчерлеу дегеніміз процессорға ағындарға қызмет көрсету үшін тәртіп орнату. Диспетчерлеу алгоритмдері жаппай қызмет көрсету теориясы деп аталатын математикалық пәнінде зерттеледі. Ағындарды басқару алгоритмі жүйенің төмендегідей параметрлерін оптимизациялау үшін қолданылады. Микропроцессордың жұмыс істеу уақытын максималды болуы, жүйенің өткізу қабілеті максималды болуы, ағынның жүйеде болу уақыты минималды болуы, ағынның кезекте күтіп тұру уақыты минималды болуы, жүйенің тапсырыстарға жауап беру уақыты минималды болуы. Және бұл жағдайда әр жүйе үшін ағындардың контексттеріне ауысу шығындарын азайтатын оптималды қызмет көрсету интервалдары таңдалуы керек. Жалпы жағдайда процессордың жұмыс істеу уақытын ағындар арасында бөлу орындалуына көп уақыт қажетсінбейтін ағындарды тез орындауға мүмкіндік береді. Бірақ еңбек ауқымдылығы жоғары ағындардың орындалуын баяулатады. Үшінші ағынды анықтау. Windows операциялық жүйесіндегі ағын қосымшаларды орындау үшін процессорлық уақыттар берілетін ядроның объектісі. Әрбір ағынға төмендегідей ресурстар бөлінеді. Атқарылатын функцияның коды, процессор регистрлерінің жиынтығы, қосымша жұмысына арналған стек, операциялық жүйенің жұмысына арналған стек, құрамында қауіпсіздік жүйесіне арналған ақпарат бар қатынас құру маркері. Аталған ресурстар бірге отырып Windows-тағы ағын контекстісін құрайды. Windows-тағы әрбір ағынның құрамында дескриптор мен қоса идентификатор болады. Бұл жүйеде орындалып жатқан ағындар үшін ерекше болып табылады. Ағындардың идентификаторын пайдаланушылар ағындардың жұмысын бақылауға мүмкіндік беретін қызметтік бағдарламалар қолданады. Windows операциялық жүйесінде ағындардың екі типі болады: жүйелік ағындар, пайдаланушылық ағындар. Жүйелік ағындар операциялық жүйенің түрлі қызметтерін атқарады және олар операциялық жүйенің ядросымен іске қосылады. Пайдаланушылық ағындар пайдаланушылар мәселелерін шешу үшін қызмет атқарады және қосымшалар арқылы іске қосылады. Ағындардың екі типі бар: жұмысшы ағындар, пайдаланушы интерфейсінің ағындары. Жұмысшы ағындар қосымшаның түрлі фондық мәселелерін атқарады. Пайдаланушы интерфейсінің ағындары
терезелермен байланысты және терезелерге келіп түсетін хабарларды өңдеумен байланысты жұмыстарды атқарады. Әрбір қосымшада кем дегенде бірінші немесе негізгі деп аталатын бір ағын болады. Консолдық қосымшаларда бұл ағын main функциясын атқарады. Графикалық интерфейс бар қосымшаларда бұл ағын win main функциясын атқарады. Ағындармен жұмыс істеуге арналған API функциясы. Ағындарды құру. Ағын great track функциясымен қалыптасады және оның прототипі келесіде болады. Ол мына жерде көрсетілген. Қайтарылатын мән қалыптасқан ағының дескрипторы және оның идентификаторы немесе сәтсіздік жағдайында 0 мәнін қайтарады. LP start адрес параметрі ағын орындайтын функцияны көрсетеді. Бұл функцияның прототипі келесіде болуы керек. The word win API ағын функциясының аты. Операциялық жүйенің бағдарламалары атқарушы модульдер болып табылады. Сондықтан олар тек сигнатурасы алдын ала анықталмаған функцияларды ғана шақыра алады. Сондықтан ағындар үшін құрамында сілтемелері бар ең қарапайым параметрлер тізімі анықталған. Ағындар функциясы операциялық жүйелермен шақырылатындықтан олар кері шақырылым функциялары деп те аталады. Degradation flux параметрі ағын қандай күйде қалыптасатынын анықтайды. Ағындардың аяқталуы. Ағын exit thread функциясын шақыру арқылы аяқталады. Оның прототипі келесідей болады. Ол мына жерде көрсетілген. Бұл функция ағынның функциясынан мәнді қайтарған кезде ашық түрде немесе көрінбей шақырылуы мүмкін. Бұл функцияны орындалғанда жүйе процеспен жүктілген динамикалық кітапханаларға DL, thread, detach хабарын жібереді. Бұл хабар ағынның жұмысы аяқталғанын көрсетеді. Бір ағын басқа ағынның жұмысын terminate thread функциясын шақыру арқылы аяқтай алады. Оның прототипі мына жерде көрсетілген. Қайтарылатын мән нөлдік емес мән немесе сәтсіз кезінде фальс мәні. Terminate thread функциясы ағынды аяқтағанымен осы ағынға тиесілі ресурстарды босатпайды. Terminate thread функциясы орындалған кезде жүйе процеспен жүктелген динамикалық кітапханаларға ағынның жұмысы аяқталғанын білдіретін хабар жібермейді. Нәтижесінде динамикалық кітапханалар осы ағынға арналған ресурстарды босатпайды. Сондықтан бұл функцияны тек ағын тұрып қалған кездердегі төтенше жағдайларда ғана шақырылуы тиіс. Ағынның жұмысын тоқтату және қайта бастау. Әрбір жасалынған ағында тоқтату санағышы болады. Оның максималды мәні maximum suspend count. Тоқтату санағышы ағынның жұмысы қанша рет тоқталғанын көрсетеді. Ағын тоқтату санағышы 0-ге тең жағдайда ғана орындала алады. Қарсы жағдайда ағын орындалмайды, яғни бос ілініп тұрады. Әрбір ағынның орындалуын suspend thread функциясының шақырылуы арқылы тоқтатылуы мүмкін. Оның прототипі мына жерде көрсетілген. Қайтарылатын мән осы санағыштың ағынды мәні немесе сәтсіз аяқталған жағдайда бір мәні. Бұл функция тоқтату санағышының мәнін бірге өсіреді. Айта кету керек, ағын өзін өзі тоқтата алады. Ол үшін ағын өзінің псевдодескрипторын suspend thread функциясына беруі керек. Псевдодескрипторды get current thread функциясының көмегімен алуға болады. Ағынның жұмысын қайта бастау үшін келесі прототиптегі режим thread функциясы қолданылады. Ол мына жерде көрсетілген. Қайтарылатын мәні. Санағыштың ағынды мәні немесе сәтсіз жағдайында бір мәні. Resume thread функциясы тоқтату санағышының мәнін 0-ден жоғары болған жағдайда азайтады. Егер тоқтату санағышының алынған мәні 0-ге тең болса, онда ағынның жұмысы қайта басталады. Қарсы жағдайда бос ілініп тұрған күйде қалады. Егер resume thread функциясын шақыру кезінде тоқтату санағышының мәні 0 болса, онда бұл ағын бос ілініп тұрмағанын білдіреді. Бұл жағдайда функция ешқандай әрекеттерді орындамайды.
Ағын өзінің орындалуын sleep функциясын шақыру арқылы тежей алады. Sleep функциясының прототипі мына жерде келтірілген. Sleep функциясының жалғыз ғана параметр бар. Ол миллисекундалар санын анықтайды. Яғни қанша миллисекундаға ағын жұмысын тоқтатты. Егер бұл параметрдің мәні 0 болса, онда ағынның орындалуы үзіледі. Сосын процессорлық уақытты күтіп тұрған басқа ағын болмаған жағдайда жұмысын қайта бастайды. Егер бұл параметрдің мәні infinite болса, онда ағын өзінің жұмысын бір жолата тоқтатады. Бұл өз алдына қосымша жұмысының тосқалдауына әкеліп соғады. Ағындардың псевдодескрипторлары. Кейбір жағдайларда ағынға өзінің қандай да бір сипаттамаларын өзгерту үшін өзінің дескрипторын білуі керек болады. Мысалы, ағын өзінің приоритетін өзгерте алады. Бұл мақсатта Win32IP жүйесінде төменде прототипі көрсетілген getCurrentThread функциясы қолданылады. Ол мына жерде көрсетілген. Нәтижесінде ағынның псевдодескрипторы қайтарылады. Псевдодескриптор нағыз дескриптордан айырмашылығы, оны тек осы ағынның өзі ғана қолдана алады. Ағынның псевдодескрипторын қолданып біткен соң жабудың қажеті жоқ. Ағынның псевдодескрипторынан ағынның нағыз дескрипторын алуға болады. Ол үшін duplicate handle функциясын шақыру арқылы псевдодескрипторды көшіру керек. Қорытындылай келе, бұл дәрісте ағын күйінің түсінігі туралы айтылды. Ағындарға орындалатын ауысу операциялары туралы баяндалды. Ағындарды басқару және Windows операциялық жүйесіндегі ағындардың типтері туралы айтылды. Сондай-ақ ағындармен жұмыс істеуге қолданылатын API функциялар туралы айтылды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.